Motorlarımız keldi. No inverterli LG'ların motorları. Kişi prostoy холодильниктің motorlарын салып болып едік. Енді мына екі LG ТКК бұйырса біреуіне саламыз, біреуі Қызылсайға. Если что, біздің телефондар 8777 948 2047 деген. Хабарласыңдар, иншаллах моторыңызды салып береміз. Жалпы мына компрессордың, мына кетіп қалған компрессор, мына үстіндегі шум изоляция сияқты зат қой, мынау дейтін дауысын кішкене басады да, вибрацияны. Мыналардың балқығанынан көруге болады да, что мотор қатты ысығаннан балқыған ғой, мыналар еріп кеткен. Сосын мынауда бүйтіп тұратын зат қой, мына жерде. Бұл да ағып жерде жатыр да, жалпы пакетінен ажыратып кеткен. Бұл дейтін көбінесе андай кездерде тупикте тұрады, сосын арты жабық болады, мынандай. Беті дейтін бет жабық тұрады. Содан мотор дейтін қатты ысыйды. Яғни ол уже қиналып жатыр деген сөз ғой, мотор. Сол себепті мынандай кухняларда көбінесе тупиктерге тығып жасаңдар, осындай жағдай болады да. Міне мотор бірінші қайнағаны ысып, қатты ысығанның белгісі ғой. Содан кейін барып мотордың кетуіне себеп болғанда мынау. Осыдан да байқауға болады. Жалпы мынандай біздер ашып, тазалап тұру керек мыналарды. Араларын жақсылап тұрып, тазалап тұрсаңыздар, жалпы ондай заттарға көп бара бермейді. Содан болады негізінде көбінесе да. Моторды қатты ысып кетеді. Қатты ысып кеткеннен кейін кетеді. Сосын бұлар енді әлсіз моторға жатады, жалпы. Сол үшін бұны кішкене қарау керек та, мұқият. Инвертор ғой, енді жай істейді, әдем істейді, дауыс шықпайды деп аламыз ғой, бірақ бұны әлпештеу керек та, кішкене. Әлпештеу керек, сол кезде ұзақ жасайды да, кішкене. Оны мынандай состояниеге жеткізсеңіз, ол үшін тез кетіп қала береді да. 4 жыл болды да маған да жобасы? 4-5 жыл болған. Негізінде бая российский холодильниктер бар ғой, белорусский, олар кем дегенде 10 жылдың үстіне жасайды да. Бұлар әлсіздеу кішкене, сол үшін қарау керек, мұқият. Моторымыз салып бітірдік, френін құйдық. Жасап тұр әдемі. Жылып жатыр бәрі. Так, очередной өзіміздің наклейкамыз. Жақсы. Кең холодильник қой. Қарап пайдалану керек. Так, мәселен салқындар шығып тұр, нормально. Енді күтеміз енді. Температура 5-18. Так, мына екінші компрессор салғанымыз. Ескісі Қызылсайдағы холодильнигімізге салдық. Мындай жалпақ холодильник LG. Кішкене холодильник істемей қалса осындай шкаф болып кетеді аяқ астынан. Пока холодильщик табам дегенше шкаф бола тұрады ғой. Мана холодильникке ұқсайды. Температурасын бар ғой. Үстіңгі камерасын 5 қылып қою керек та. Более-менее сөз. Бұлар деген жалпы шығатын жері
Сделано в Китае деп тұр жалпы. Бірақ білмеймін шын ба отырып па Китай. Көрінбей тұр. Не үшін холодильниктің артын тазалап тұру керек? Себебі мынандай оқпатты арты. Көрдіңіз ба? Осы тазалап тұру керек арасында. Индизит холодильнигіміздің системасы бітеп қалған. Үсті істемей қалған, сосын морозильник жасап тұрды алдында. Үсті істемей қалды деп шақырып еді. Қазір жөндеп бердік. Енді күтеміз. Индизит осындай простой, жақсы. Бәрі шалып жатыр, нормально істеп жатыр. Термит болған, соған қарап тұрыңыз, артында термит болып күтпесін жер. Жалпы қарап тұру керек, мынандай жер үйлерде астана. Қарап тұрсаңдар, жақсы болады бәрді. Так, кешегі Samsung Қызылсайдағы. Ой, LG. Моторымыз, новый мотор салдық. Ескі моторы. Так, көп кетудің бір себебі мотордың мынандай тупикте тұруы. Жалпы мынандай жерде тупикте холодильникті қойсаңыз, мына қазіргі холодильниктер ысылықты көтере алмай, моторлары қатты қайнап кетеді. Өзі мына арты жабық тұрады еще. Сосын қайнап кетеді. Содан кейін барып мотор кетіп қалады. Егер мына статусымды қарап отырсыңдар ғой, көп деп осы LG-дің моторлары кетіп жатыр. Сол үшін кімде LG бар, сол мұқият холодильнигіне қарап, не істеп жүрсе, жалпы арттарын тазалап, жаңағыдай мынандай тупикке қоймай, онда бәрі нормально болады, иншалла. Так, LG холодильник келдік. Холодильник салқындатпай қалса, мына жерін қарау керек. Бірінші 1, 2, 3, 4, 5. Осы 5 жерінен френ шығып кетуі мүмкін. Содан кейін барып холодильникке звондасаңыз болады. Инверторный компрессор LG